президент қасым жомарт тоқаев премьер министр асқар маминнің сондай ақ нұр алматы қалалары мен ақмола ақтөбе жамбыл қарағанды қыздорда павлодар облыстары әкімдерінің коронавирустың таралуына қатысты қалыптасқан ахуал өңірлердің әлеуметтік экономикалық даму барысы жайындағы есептерін тыңдады мемлекет басшысы үкіметке және облыс басшыларына пандемияның таралуын тез арада шектеуге қатысты шұғыл әрі тиімді шаралар қабылдауға коронавирусқа шалдыққан адамдарға нақты көмек көрсетуге азаматтардан тест намасын алудың ауқымын кеңейтуге дәрігерлерді арнайы қорғаныс құралдарымен дәрі дәрмектермен өкпеге жасанды жолмен дем беретін аппараттармен және өзге де қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етуді тапсырды президенттің пікірінше азаматтардың денсаулығын қорғау ісінде алғы шепте жүрген медицина қызметкерлеріне материалдық және моральдық тұрғыдан қолдау көрсетудің мәні зор үкімет пен әкімдер халық арасында карантин режимін сақтаудың аса маңызды екендігін түсіндіріп бұл бағыттағы жұмыстарды белсенді жүргізуі тиіс